Parlament Мәжілісінің депутаты Әмірхан Рахымжанов маңызды саяси оқиғаның алдында қала тұрғындарымен кездесіп, референдум туралы айтты. Ол алғашқы кездесуді медицина университетінің ұжымымен және студенттермен өткізді. Негізгі жұмысымыз, өздеріңіз жаңа ректорларыңыз айтқандай, референдум мәселесі. Осы референдум жөнінде екі рет бүкіл парламент боп 107 депутат облыс-облысқа барып, ауданға барып, халықпен кездесіп, әрине бүгінгі күні интернет бар, газет арқылы немесе аудан әкімшіліктері, облыс азаматтары барлығы түсіндіру жұмысын жүргізіп жатыр. Бірақ сонда да елмен кездесіп, сонау Шалғайдағы өмір сүріп жатқан біздің жерлестерімізбен олардың кездескеннен кейін мұң мұқтажын тыңдап, басқа да қандай мәселелер қинап тұр оларды. Кездесу барысында Әмірхан Рахымжанов Қазақстан Республикасының негізгі заңындағы заңнамалық өзгерістер ел тарихындағы маңызды сәт екенін атап өтті. Мұндай өзгерістер әрбір қазақстандықтың мемлекетіміздің алдағы тағдырына жауапты көзқараспен азаматтық ұстанымын көрсету құқығын айқындайды. Бүгінгі күні жаңа Қазақстан екінші республика, бүгінгі күні президентіміздің Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың саясаты осыны қолдасақ, барлығымыз сол студенттерден бастап, мектептегі оқушылардан бастап, жалпы халық боп көзқарасымызды өзіміздің өмірге әрбір жұмыс істеп жүрген азаматтар өзгертетін болсақ, онда әрине жаңа Қазақстан болады. Сондай-ақ медицина университетінде парламент мәжілісінің депутаты оқу орнын аралап көрді. Оның барысында депутатқа медицина кадрларын даярлау туралы айтылды. Аслан Ертісбаев, Эльмира Жүсінбекқызы, Бақтыгүл Ғазиз, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.